Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар? Бүгін біздің сабағымыздың тақырыбы дательный падеж. Көмекші сөзі бар. Дать деген, беру деген сөз. Сондықтан дательный падежде тағы да көңілдеріңізді бөліп отырыңыздар. Предлогтар болады. К, по. К, по деген предлог тек қана дательный падежде болады. Дательный падеж негізі адресат действия дейді. Қандай мағыналарды білдіреді? Адресат действия, то есть кому, да? Кому дать, допустим, кому отнести, к чему подойти деп айтамыз. Обозначение возраста дейміз, да? Мысалы, моему сыну там 21 год деп айтамыз ғой, да? Кому? Моему сыну там, допустим, моей подруге там 30 лет деп айтасыздар. Моей подруге тоже обозначение возраста идет. Направление движения, например, да, вот қайда барасыздар, кому вы идете. Например, сегодня я пойду к врачу деп айтасыздар, да, вот, то есть направление движения. Или сегодня я пойду к психологу. Место, например, я иду по улице, я көшемен келе жатырмын. Мы едем по трассе там или по дороге, мы идем по тротуару дегенде. Вот осындай предлогпен бірге дательный падеж қолданады. Тағы да род өте маңызды, значит, женский род, средний род, мужской родты сіздер жақсы біліп тұрсаңыздар, дұрыс қоя аласыздар жалғауларда. Енді бірінші мужской род туралы айтайық. Мужской род, значит, именительный падежде, енді атау септік негізгі кто, что деген сұраққа жауап береді ғой. Кто, что дегенде, кто, мысалы, студент, да? Я кому иду дегенде, к студенту деп айтамыз, я, к студенту. Кому, вот, дать кому, дать студенту. Мысалы, друг дегенде, я, дать другу, дать другу, дать товарищу деп айтамыз, кому дать. Вот кому деген дательный падежде, значит, мужской родта, егерде нулевое окончание болса, мына жерде, значит, у нас окончания нету, получается, то будет окончание у. Вот писаться другу, студенту, врачу, соседу. Да? Теперь егерде врач, вот тоже мужской род идет, так, кто он? Врач. У нас есть очень много профессий, которые оканчиваются на согласный и обозначает только мужской род. Да? Врач, архитектор, агроном, космонавт, администратор, программист дегенде бар жерде окончание у болады. Значит, программисту, архитектору, агроному, дизайнеру и так далее. Да? Теперь, если сұрақ именительный падежде не деген сұрақ болса, что деген, не учебник, да, что учебник, мужской род, да, тоже нулевое окончание, если будет, то окончание будет у, жалғау. Учебнику, столу, стол, например, да, тоже мужской род, к столу. Значит, я подошел к столу дейміз. Мен столға жақындадым, мен столға келдім деген сөз енді. Я подошел к столу, допустим, да. Дом дегенде. Я подошел к дому болады, к дому. Мен жақындадым үйге уже. К дому подошел дегенде. Это вот мужской род у нас идет, да. Теперь смотрите, учитель дегенде, мы знаем, что мұғалім, учитель, вот здесь переходит в ю. Значит, учителю. Вот, я сказал своему учителю деп айтамыз, да. Мен өзімнің мұғаліме айттым. Я сказал учителю, скажем, да. Я сказал секретарю, секретарь дегенде тоже мягкий знак аяқталады. Негізі я сказал секретарю дейміз, Вот, я сказал преподаватель, тоже мягкий знак. Преподавателю болады, мягкий знак аяқталса. Дальше музей дегенде и краткий да, и қысқа аяқталып тұр. Урожай музею. Я подошел к музею. Где ты ходишь? Я подошел уже к музею деп айтамыз, мысалы, сарай дегенде қора тоже. Я подошел к сараю. Вот. Дальше трамвай дегенде тоже и краткийға и қысқаға аяқталады. Я подошел к трамваю деп айтамыз, Средний род почти у нас то же самое происходит, как и в мужском роде.
Смотрите, если оканчивается на «о», то он переходит «у» окончание, да. Например, окно деп айтамыз, да. Окно, я подошел к окну. Вот к окну, терезеге жақындадым. Значит, я подошел к окну деп айтамыз, да. Теперь письмо, да, например, письмо деген хат. Значит, к письму я приложил, допустим, фотографию. Мен хатқа еще фотомды салдым деген. Письмо к письму деп айтамыз. Море дегенде средний род, да, море, ол еге аяқталады. Значит, морю болады. Еге аяқталса, юға көшеді, дательный падежде. Значит, к чему я подъехал? Я подъехал к морю деп айтамыз, я. К платью деп айтамыз. К платью подойдут, допустим, ну, эти серьги деп айтамыз, я. Осы сырға, осы көйлекке жарасып тұр. Платье, еге аяқталады. Поэтому платью деп айтамыз, да. Вот средний родта тоже сөздер өте көп, сіздер білесіздер, да. Кресло, озеро, облако. Например, я подъехал к озеру деп айтамыз. У мен ю. Средний родта тоже мужской родта секілді. У мен ю аяқталады. Сіздер енді байқаған шығарсыздар. Біз падеждерді айтып жатқан кезде мужской средний родтың жалғаудары почти бірдей болады. Я мінеке көрініп тұр мен жерде у ю болады в основном, да. Только мне айырмашылығы сіздер білу керексіздер. Қай жерде у қосылады, қай жерде ю қосылады. Қай жерде у қосылады, қай жерде ю қосылады. Енді женский родқа көшсек, біз женский родқа көшсек, здесь получается немножко по-другому окончание, да, и. Вот. Мысалы, біз айтамыз, сестра. Я сказала своей сестре. Мен апкеме айттым дегенде, да. Сестра аға аяқталады, еге көшеді. Кто сестра? Кто ғой енді, я? Кто сестра? Кому болады, значит? Кому я сказала? Сестре. Кімге? Апкеме. Подруга дегенде, мысалы, да, тоже женский род. Кто подруга? Я кому сказала? Подруге болады. Я подруге сказала. Дальше мама. Аға аяқталады. Я женский род. Значит, кому я сказала? Маме. Кому я пришла? К маме деп айтамыз. Егер де комната, мысалы, что деген сұраққа жауап береді. Чему я подошел дегенде к комнате болады. Я подошел к комнате, мысалы, болады. Я ручке, қабырға, стена, к стене деп айтамыз. Я подошел к стене. Парта, к парте. Бұл жерде жансыз. Жансыз болғандықтан, мысалы, да, бұл жерде еге көшеді. Сондықтан окончаниесі жалғауы е болады, дательный падежде. Енді книга бұл да жансыз, е, комната, книга деген бұл да жалғауы е болады. Книге деп, е, книге, например, к или по, да, допустим, обозначает книга. По, допустим, по тумбочке, деп айтамыз, я, по тумбочке пробежала жук, да, по тумбочке пробежал, мысалы. К примеру, тетрадь дегенде бұл мягкий знак аяқталады, бұл женского рода. Тетрадь, деп айтамыз, я. Тетради. Мягкий знак переходит в ви, в дательный падеж, да. Ну, допустим, тетрадь такая грязная стала, да, допустим, и мы говорим, кривокалды, дать тетради такой чистый вид, опрятный вид, да, придать тетради. Чему? Тетради придать. Вот. Тетрадь деген бұл женский род, мягкий знак аяқталып тұр. Вот, сондықтан бұл жерде біз и жазамыз, я, дательный падежде. Сұрағы чему болады, чему. Әр падежде бізде мать, дочь кездесіп тұрады. Винительный падежде де болды, родительный падежде де болды. Винительный падежде біз ешқандай өзгеріс көрген жоқпыз, да. Я вижу кого, я вижу мать, я вижу кого, я вижу дочь. Бірақ родительный падежде бізде окончаниедар ери болды. Матери, дочери болды, я. Сонда мне қараңыздар, дательный падеж бен родительный көп құсайды бір-біріне осы жалғаудар. Дательный падежде тоже дать. Кому дейміз? Матери. Я дал своей матери ключ от дома, да. Я дала своей дочери, там, деньги, к примеру, да. Дочери, матери деген осылай жалғаудар
жалғанады. Қазір біз жаттығулар жасап көрейік. Қалай біз бұны меңгердік. Сондықтан мынаны жазып алыңыздар. Айтып кетейік, дательный падеж, значит, дательный падеж имеет какие окончания? Мужской и средний род окончания ую. Не көріп тұрсыздар, да? Ую мне мужской, мне средний род, да. А женский род имеет окончание е-и. Значит, здесь и в основном е жазылады. И только если на мягкий знак заканчивается женский род, то и жазылады, я? Түсінікті ғой. Енді осыны көріп алдыңыздар. Қазір жаттығу жасап көрейік. Мен сіздерге қазір сөздерді жазам, жетістіктерді в основном, да, вот, например, звонить. Енді осы звонить дегенді құрастырайық. Мысалы, мама деген сөзде біз қандай жалғау жалғастырамыз? Звонить мама дегенде звонить маме болады, е? Дұрыс. Звонить кому дейміз? Маме. Тағы кімге звондайсыздар сіздер? Қоңырау соғасыздар. Подругаңызға қоңырау соғасыз, е? Подруга дегенде звонить кому дейсіз? Подруге болады, е? Содан кейін әрине бұл бәрі қай родта тұр? Подруга, мама дегенде бұл дұрыс айтасыздар, женский родта тұр. Ал енді друг дегенде бұл мужской род. Он мой друг. Мужской род на нулевое окончание. Бұл жерде өзгереді. Значит, біз айтамыз звонить кому? Другу. Отец деген сөзді алайық. Отец дегенде, отец бұл аке. Значит, звонить как будет? Отцу. Я? Отцу. Сонда біз от цу болады. Звонить отцу. Е деген беглый гласный бұл түсіп қалады. Беглое деп айтамыз ғой бұл. Звонить отцу. У болады окончаниеміз. Так, хорошо. Ал егерде біз папа десек, онда папа, хоть он и мужского рода, но так как он оканчивается на букву А, как мы говорим, звонить кому? Папе болады, да. Дочь дегенде мы как скажем? Дочери. Правильно. Мы кому должны? Мы кому должны позвонить? Да, мы должны позвонить или надо позвонить дочери. Я вчера звонила маме. Да? Енді біз звонить деген етістікті, конечно, өзгерте аламыз. Біз өзгертіп отырамыз. Вчера я звонил маме. Бұл уже өткен шақта звонил. Біз етістікті көп айттық өткен сабақтарда. Өткен шақта қойдық, келер шақта қойдық, осы шақта қойдық. Да? А мынау енді негізгі форма естеріңізде болса, да? Что делать деген? Что делать? Звонить. Значит, кому вы звонили? Например, я звонила маме. Я звонила подруге, давай там, да? Я позвонила сестре. Так, если учитель болса, мягкий знак, да? Как будет? Я звонил кому? Учителю болады, я? Мягкий знак. А вот, смотрите, сонымен окончания, да, какие у нас бывают? О бывает, Е бывает, да? И бывает окончание, Ю бывает окончание. То есть в дательном падеже у нас имеется окончание Е, И, У, Ю. Да, жаңағыдай айтқандай. Енді қазір мен сіздерге үй жұмысын беремін.